أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мерекелік дастархан мұнда екінші күн қатарымен жайылды. Әрине, қасиетті құрбан айт мерекесінде жетім балалар үйі еш уақытта назардан тыс қалған емес. Осы жолы түскі қайырымдылық асты достық үйінің әкімшілігі мен этномәдени бірлестіктері, Айдабол компания мен шахтер сауда үйінің қожайындарынан демеушілік көмек сұрап, бірлесіп жасады. Құрбан айтта ағыл-тегіл болады. Міне бүгінгі келіп отырғанымыз үміт балалар үйіне келдік. Соған өзіміздің қолымыздағы неміз барын алып келдік. Осы балаларды дендері сау боп, аман есен бақытты боп, елімізді тыныштық боп, халқымыз сондай бүкіл бауырлас халықтарды бәрін бауырына тартатын қазақ елі ғой, қазақ халқы. Сол қазақ халқы осы айырмасын достығымыздан. Тілегіміз бәрі бір болсын, аспанымыз ашық болсын, бәріміз бақытты өмір сүрейік. Үміт балалар үйіндегі ас негізінде өзбек этномәдени бірлестігінің төрағасы Сулейман Баракаевтың бастамасымен өтті. Таңнан бері ол далаға от жағып, өз қолымен нағыз өзбек палауын әзірледі. Үлкен қазанға пісірілген тағамнан барлығымызда дәм таттық, тамаша шықты. Үміт үйінің директоры Нағима Абдрахманова балаларға деген қайырымдылығы үшін алғысын білдірді. Құрметті қонақтар, бүгінгі қайырымдылық үшін сіздерге мыңда бір алғыс. Мереке баршаңызға құтты болсын, ниетіміз қабыл болсын. Аталмыш ас өткізумен достық үйінің өкілдері жетімдерге мейірімділік көрсетіп қана қоймай, елімізде бір шаңырақ астында тату тұрып жатқан түрлі ұлт өкілдерінің достығын көрсетті. Демек, шараның рухани тәрбиелік маңызы зор. Все очень понравилось, было все очень вкусно. Спасибо нашим гостям за то, что они накрыли такой шикарный дастархан. Хочу поздравить всем, весь мир с праздником. Сегодня такой замечательный праздник, Курбанайт. Хочу сказать, Курбанай калды болсын.